Жалпы Қадір түнінде адамның тағдыры, ризық несібесі жазылады деген рас па? Және періштелер неліктен түседі ол түнде? Яғни біздің тағдырымыз жазылатындығы жайында пайғамбарымыз хадистерінде бар. Әрі Құрандағы Қадір сүресі бар. Қадір сүресіндегі тәназзалул мәләикат уа рух дейді. Расында періштелер және де Джебрейл періште, үлкен періште сол түседі дейді. Бұл біздің пайғамбарымыздың үмметі болған лә иләһа илләллах мұхаммад расулуллах деген адамдарға бір үлкен жеңіс, үлкен нығмет. Өйткені білесіздер, Джебрейл періште ол періштелердің ең үлкені, Алла тағаладан бүкіл пайғамбарларға өзінің сөзін, өзінің бұйрықтарын жеткізіп отырды періште. Періштелердің одан кейінгі пайғамбарымыздың хадисінде келеді: «Ей Джебрейл, менен кейін түсесің ба?» деген. Пайғамбарымыз дүниеден қайтар кезде, «Менен кейін де сен осы дүние әлеміне түсесің ба?» деген кезде, Алла тағала жылына бір рет түсуге маған мүмкіндік берді, сенің үмметің, сенің құрметің үшін, сенің артынан ерген үмметтеріңнің дұғасын қабыл етуге, солардың дұғаларына әмин деу үшін келетіндігін жайында пайғамбарымызға хадистер келген. Және де Құранда да жаңа айтқан сияқты, Алланың періштелері және де Джебрейл түсетіндігі жайында анық хадистер бар. Соған жараса жаңа да айттым, Қадір деген мағынасы тарылу. Періштелер көп түскендігі соншалық жерде, яғни қадам басарлық жер қалмайтындығы, періштелердің көп болатындығы. Әрі олардың түскен кезде әрбір осы Мұхаммедтің үмметі саусамның дұғаларына, егер олар күнәға әрі туыстық қатынасты үзбеуге, яғни күнә туыстық қатынасты үзуге және де күнәға дұға етпейтін болса, басқа дұғаларының баршасында әмин, Алла тағала осы періштелер әмин деп отырады да, Алла қабыл етеді. Біз өзіміз айтамыз ғой, періштенің құлағын ашасын деп. Сол күні түнде, яғни періштелердің өзі біздің дұғамызға әмин деп айтады, Алла қабыл ет, қабыл ет деп. Түсінікті. Енді періштелердің түсу мақсатын айттыңыз ғой, ризық несібенің жазылуы туралы айтсаңыз, ол қалай жазылады сонда? Адам баласы өзі өмірге келгеннен кейін ырыс несібе жазылуына келген кезде біздің өзі жылдық, яғни бір жылда адам мысалға тағдыр белгіленеді. Бұл нәрсе адамның, мысалға шариғатта үкім бар, адам күнәсі көбейген сайын оның ырысқысын азаятындығы. Ал осы айда адам көп күнәсін кешірім сұрайтын болса, әрі ізгілігін сұрайтын болса, бұл нәрсе оның ырысқысының көбеюіне, өмірінің ұзақ болуына жәрдемдеседі.